Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жақсы мен жаманды білемін. Қыстырма сөздер. Бүгінгі сабақта сендер мәтін мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтарға жауап бересіңдер. Қыстырма сөздерді ажыратасыңдар және тыныс белгілерін дұрыс қоясыңдар. Қазақ тілі сабағында мұғалім оқушыларға жақсы мен жаманды ажырата аласыңдар ма? Деп сұрақ қойды. Бұл сұраққа кеңес, меніңше, үлкендерге көмектескен жақсы. Кішкентай балаларды жылатқан жаман қасиет. Бұл сұраққа Жасұлан, әрине, жақсы адам адал, қамқор, мейірімді, ал жаман адам мақтаншақ, өтірікші болады, деп жауап берді. Балалар, сендерше, жақсы мен жаманды айыра аласыңдар ма? Балалардың жауаптарындағы меніңше, әрине сөздеріне назар аударыңдаршы. Бұл сөздер сөйлемде қандай мағына үстеп тұр? Кеңес меніңше сөзін өзінің ой пікірін білдіру үшін қолданды. Жасұлан әрине сөзін мұғалімнің сөзін мақұлдау үшін пайдаланды. Олай болса, мұндағы меніңше, әрине сөздері қыстырма сөздер. Сөйлемдегі ойға сөйлеушінің әр алуан сену, мақұлдау, күмәндану, тағы да басқа көз қарасын білдіретін сөздерді қыстырма сөздер деп атайды. Мысалы, мүмкін, рас, оның ойынша, сірә, шынында. Бізге берілген кестедегі сөйлемдерді өзара салыстырайық. Қандай айырмашылықтарын байқадыңдар? Әрине, еңбексіз ер де, жерде көгермейді. Еңбексіз ер де, жерде көгермейді. Биыл несін айтасың? Егіннің шығымы өте жақсы. Биыл егіннің шығымы өте жақсы. Меніңше, бұл өте мықты адам. Бұл өте мықты адам. Мүмкін, сіз оған көмектесерсіз. Сіз оған көмектесерсіз. Балалар, не байқадыңдар? Бірінші кестедегі сөйлемдер сөйлеушінің көзқарасын білдіреді. Мысалы, бірінші сөйлемдегі әрине сөзін сөйлеуші мақұлдау мақсатында қолданып тұр. Екінші сөйлемдегі несін айтасың сөзі сөйлеушінің көңіл күйін білдіріп тұр. Үшінші сөйлемдегі меніңше сөзі сөйлеушінің ой пікірін білдіріп тұр. Ал төртінші сөйлемдегі мүмкін сөзі сөйлеушінің болжамын білдіріп тұр. Мұндағы әрине, несін айтасың, меніңше, мүмкін сөздері қыстырма сөздер. Бұл сөйлемдердегі тыныс белгілерге назар аударыңдар. Мәтінді мұқият тыңдаңдар. Айтыс. Сиыр, ат, ит, қожамыз қайсымызды жақсы көреді, деп айтысады. Әрине, мені жақсы көреді, деді ат. Мен оның отынын, шөбін тасимын. Қожаның өзі мініп, керек жерлеріне барады. Сөз жоқ, қожа мені жақсы көреді, деді сиыр. Мен оның бала шағасын сүтіммен асыраймын. Жоқ, мені жақсы көреді, деп ырылдады ит. Мен оның барлық мүлкін және сендерді де күзетемін. Бұлардың сөзін естіген қожасы, босқа таласпаңдар, сендердің бәріңде маған керексіңдер, деді. Ендеше балалар, мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап берейік. Айтысқа қандай жануарлар қатысты? Қой, сиыр, ит. Сиыр, ат, ит. Ешкі, қой, ит. Қай нұсқаны таңдайсыңдар? Дұрыс нұсқасы ә. Сиыр, ат, ит. Жануарлар не туралы айтысты? Қожамыз қайсымызды жақсы көреді, деп айтысты. Автор осы мәтін арқылы бізге не айтқысы келді? Үй жануарларының бәрі де адамға пайдалы, керек екенін айтқысы келді. Мәтінімізге қайта оралайық. Мәтіндегі асты сызылған сөздерге назар аударыңдар.
әрине сөз жоқ. Бұл сөздер сөйлемде қандай мағына үстеп тұр? Бұл сөздер сөйлемде мақұлдау мақсатында қолданылып тұр. Әрине сөз жоқ сөздері қыстырма сөздер. Сызбаға мұқият қараңдар. Бұл сызба арқылы нені көре аламыз? Сызба арқылы қыстырма сөздердің сөйлемде қалай кездесетінін және олардың үтір арқылы ажыратылатынын байқауға болады. Бірінші сөйлемде қыстырма сөз сөйлемнің басында кездескен. Үтір қыстырма сөзден кейін қойылады. Екінші сөйлемде қыстырма сөз сөйлемнің соңында кездескен. Үтір қыстырма сөздің алдынан қойылады. Үшінші сөйлемде қыстырма сөз сөйлемнің ортасында кездескен. Және үтір қыстырма сөздің екі жағынан қойылады. Балалар, осы сызбаны пайдаланып сөйлемдер құрап көріңдерші. Құрап көрдіңдер ме? Олай болса, жауаптарыңды салыстырып көріңдер. Демек, сенің жауабың дұрыс. Мұндағы демек сөзі қыстырма сөз. Сен сабақты тыңдамағансың ау сірә? Бұл сөйлемдегі қыстырма сөз сірә. Арманның мінезі шынында да жақсы. Бұл сөйлемдегі қыстырма сөз шынында да. Балалар, қыстырма сөздердің тыныс белгісін қалай қою керектігін естеріңе сақтаңдар. Білімімізді тексерейік. Сөйлемдерден қыстырма сөздерді тауып, тыныс белгілерін қойыңдар. Қорыққандықтан ба, әйтеуір екі аяғы дірілдеп кетті. Бұл сөйлемде қыстырма сөз қай сөз? Әйтеуір сөзі қыстырма сөз. Қыстырма сөздің екі жағынан үтір қоямыз. Менің айтқандарымды ұмытып кеттің ау сірә? Бұл сөйлемдегі қыстырма сөз сірә. Және оның алдынан үтір қоямыз. Осының бәрін ол әрине жалғыз өзі істей алмайды. Мұндағы қыстырма сөз әрине және екі жағынан үтір қоямыз. Балалар, қыстырма сөздер бірнеше топтарға бөлінеді. Адамның көңіл күйін, сезімін білдіреді. Ой пікірін мақұлдау мақсатында қолданылады. Ой пікірге күмән келтіру мақсатында қолданылады. Және ойды санамалап айтып, дәлелдеу мақсатында қолданылады. Олай болса, төмендегі қыстырма сөздерді топтастырайық. Рас сөзі ой пікірді мақұлдау мақсатында қолданады екен. Оның ойынша күмән келтіру мақсатында. Бәсе адамның көңіл күйін білдіреді. Біріншіден ойды санамалап айтады. Мүмкін ой пікірге күмән келтіру мақсатында қолданылады. Әрине, ой пікірін мақұлдау мақсатында қолданылады. Сірә, ой пікірге күмән келтіру мақсатында қолданылады. Несін айтасың, адамның көңіл күйін білдіреді. Соңында ойды санамалап айтады. Шынында ой пікірді мақұлдау мақсатында қолданылады. Әттеген-ай, адамның көңіл күйін білдіреді. Және алдымен ойды санамалап айтуда қолданылады екен. Балалар, жарайсыңдар. Бұл қыстырма сөздерді естеріңе сақтап алыңдар. Бүгінгі сабақта мәтін мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтарға жауап бердіңдер. Қыстырма сөздерді ажыраттыңдар және тыныс белгілерін дұрыс қойдыңдар. Бүгінгі сабақ сендерге түсінікті болды деген ойдамын. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.